Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, алдымен аңдатпа. Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің құрамы өзгерді. Мемлекеттік қызметшілер қысқарып, азаматтық сектор өкілдері көбейді. 21-ші съезде төрағалықты қолға алған Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар міндеттерді атады. Саяси ұйымда қандай өзгерістер болып тұр? Қытаймен шекарадағы кеден бекеттерінің қызмет жүйесі өзгереді. Қыруар қаржы айналатын саланы не күтіп тұр? АКШ Ресейге қарсы қатаң санкциялар қолданатынын ескертті. Украина төңірегіндегі ахуал салдарының орыс экономикасына әсері қандай болмақ? Қасым Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясының төрағасы болып сайланды. Бүгін партияның кезектен тыс 21-ші съезінде партия мүшелері президенттің кандидатурасын бір ауыздан мақұлдады. Осыған дейін саяси ұйымды Нұрсұлтан Назарбаев басқарып келген еді. Нұр Отан партиясының бірінші орынбасары қызметін алып тастау керек. Оның орнына атқарушы хатшы тағайындаған дұрыс. Қасым Жомарт Тоқаев партия съезіне осы мәселені де көтерді. Айтуынша, саяси ұйымның құрылымын өзгертіп, өңірлердегі бөлімшелердің қызметін дамыту керек. Қазір елде партияның 238 қоғамдық қабылдауы бар. Бірақ олар жөнді жұмыс істеп жатқан жоқ. Бұқараның базынасын тыңдауда партия мүшелері тым енжар. Қасым Жомарт Тоқаев жұмысына салғырт қараған нұр отандықтарға қатаң шара қолдану керектігін айтты. Депутаттардың халық алдында қажетті абыройы жоқ. Қасіретті қаңтар қарағында біз бұған айқын көз жеткізді. Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент бұл ретте аймақтардағы әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешуге партияның қатысуын күшейтуді тапсырды. Депутаттардың кеудесіне тағатын төсбелгі олардың жоғарғы элитаға жататындығының көрінісі емес. Бұл оны халық сайлап және ел мүддесі үшін қызмет ететіндігінің белгісі. Депутаттар осыны жете түсіну керек. Өңірлерде атқарылған жұмыстарды әкімдерден өзге ешкім алып ашпайды. Қоғам бұл партияның қандай рөлге ие екенін білмейді. Себебі депутаттардың өзі бұл мәселеден басын алып қашады. Қасым Жомарт Тоқаев өткір сынай келе мәслихаттардағы Нұр Отан партиясының депутаттарын ашық рейтингін енгізуді тапсырды. Президент осы съез кезінде Қазақстан халқына қорына қаржы аударған бай бағландарға алғыс айтты. Бірақ елде қалтасын қампайтып алғанмен, әлгі қорға ақша аударуға асықпай отырғандар да бар екенін жасырмады. Мемлекет басшысы бұлардың әрекетін сараңдық деп қабылдау керектігін меңзеді. Екі күн бұрынғы дерек бойынша қорға 40 миллиард теңгеден аса қаржы жиналған. Партияның сайлау алды бағдарламасы 74%-ға орындалды. Үкімет былтыр жыл қорытындысын жасағанда осылай есеп берді. Алайда көздеген меженің орындалғанына айтылған санның дұрыстығына кім кепіл? Мемлекет басшысы осы сауалды төтесінен қойды. Бұл ретте партияның өміршеңдігі сайлау алды бағдарламада қамтылған уәденің орындалуына тікелей байланысты екенін атап өтті. Халыққа іске асыруға мүмкін емес уәдені үйіп төгудің қажеті жоқ. Арық сөйлеп семіз шығу керек. Бұл ретте президент партияға үкіметпен және әкімдіктермен бірлесіп, сайлау алды бағдарламада қамтылған міндеттердің орындалуын қайта қарап шығуды тапсырды. Себебі қағазбастылыққа бой алдырған бұл жұмыстың ашықтығы әлеуметті таң қалдырды. Бұған ешкім шүбә келтіре алмас, деді президент. Бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов пен оның орынбасары Олжас Әбішевтің ісі бас прокуратураға қайтарылды. Соттың алдын ала тыңдау нәтижесінде Нұрсұлтан қаласының нөмірі 2-ші Сарыарқа аудандық соты осындай шешімге келді. Сот қорғаушы адвокат Бейсекеевтің бұл тартпау шараларын өзгертуге қатысты өтінішін қанағаттандырған жоқ. Осылайша Біртанов пен Әбішевтің үй қамақ мерзімі тағы бір айға ұзартылды. Руководство статьями 320, 321, 323 Уголовного процессуального кодекса. Сот алдын ала тыңдауда Біртанов пен Әбішевке қатысты келіп түскен қылмыстық іс бойынша қорғаушылар мен сотталушылардың өтініш хатын қарады. Қылмыстық іс жүргізу кодексін бұзатын елеулі олқылықтарды жою үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 323 бабына сәйкес сот қылмыстық істі прокурорға қайтару туралы қорытындыға келді.
Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басшысы Болат Төкежанов қызметінен кетті. Бұл туралы ол әлеуметтік парақшасында жариялады. Алайда қызметтен кету себебі айтпаған. Жазбада Болат Төкежанов қордың негізі қаланып, жұмысын жүйелеуге атсалысқан барлық әріптестеріне алғыс айтып, алда атқарылуы тиіс үлкен міндеттер тұрғанын жазды. Болат Төкежанов бұл қызметке 2020 жылдың шілдесінде тағайындалған болатын. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінің бұйрығымен әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасының міндетін атқарушы болып, Ашуев Айдын Жұмабекұлы тағайындалды. Ол 1976 жылы дүниеге келген Қазақ мемлекеттік басқару академиясын экономист мамандығы бойынша бітірген. Әр жылдары статистика агенттігінде, қаржы министрлігінде, әртүрлі лауазымдарда қызмет атқарды. 2021 жылғы қаңтардан бастап Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспектор қызметінде болды. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов әлеуметтік медициналық сақтандыру қорындағы қаражаттың тиімдігін бақылау жүйесін сұңғалды. Оның айтуынша, былтыр денсаулық сақтау саласына бағытталған республикалық бюджет қаражатының 90%-ке жуығын осы қор әкімшілендірді. Алайда ұсынған көрсеткіші көңіл көншітпейді. Сол үшін қор қызметін бақылау мен қаражатты тиімді жұмсау индикаторларының нақты жүйесін әзірлеу керек. Үкімет басшысы тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін қаржыландырды. Кезең-кезеңмен жерлікті деңгейде беруді тапсырды. Қор мемлекеттік қаражатты әкімшілендіруді біртіндеп тоқтатып, сақтандыру медицинасын дамыту мәселелеріне және қаржыландырудың қосымша көздерін іздеуге баса көңіл бөлуі тиіс. Әлихан Смайылов аз уақытта денсаулық сақтау инфрақұрылымына тәуелсіз кешенді техникалық аудит жүргізуді де міндеттеді. Енді Қытай мен шекарадағы кеден бекеттерінің жұмыс жүйесі өзгертіліп, қоғам және мемлекет тарапынан жіті бақылау қалынады. Нұр жолы өткізу пункті мен құрғақ пор және Алтынгөл станциясына барған қаржы министрі Ерлан Жамаубаев осылай деді. Бас қаржыгер кәсіпкерлермен кездесіп, олардың көкейкесті мәселесін тыңдады. Жұмыс сапарында бірқатар лауазым иелерін жұмыстан шығарды. Тақырыпты тілші тарқатсын. Если только АТС Евротранзита. На этом была у нас большая проблема. Народ возмущался, но народу ничего не могли, народ ничего не мог доказывать, все молчали, никто ничего не мог сказать, все боялись. Кеден бекет арқылы ісін ілгерілетіп отырған Салтанат Нұралиқызы бір жарым жылдан бері тұрақты жұмыс істей алмапты. Өйткен тауар тасымалдауда бір ғана жеке компанияға басымдық беріліп келді, дейді ол. Кәсіпкер өздеріне қатысты бірнеше өзекті мәселені көтерді. Четыре структуры, которые мешают работать здесь. Төрт құрылым біздің жұмысымызға кедергі келтіріп отыр. Біріншісі Евротранзит, екіншісі Гоукарго, бастамашыл топ пен жедел штаб. Сондықтан Евротранзитті алып тастап, Гоукаргоның жұмысын әскерлерге жүктеу керек. Бастамашыл топ пен штабты тарату қажет. Кеден бекетінде кеден қызметкерлер мен әскерлер ғана болсын. Жұмысты одан басқа ешкім бақыламауы тиіс. Өйткені бұл мемлекеттік кеден бекеті. Осыларды алып тастаса, халық бұрынғыдай кіріп шығатын болады. Бізге ортада делдал керек емес. Енді кеден бекеттері арқылы тауар тасымалдаушылардың барлығына бірдей мүмкіндігі жасалмақ. Кәсіпкерлерге жеке компаниямен қатар мемлекеттік оператор да қызмет көрсетеді. КТЗ экспреспен біз ары қарай етене жұмыс істейтін боламыз. Себебі олар мемлекеттік жаңа оператор болады. Мемлекеттің бюджетіне көбірек ақша түсуге және бизнесмендердің проблемаларын шешуге және де экспорттық импорттық операцияларды тез жүргізуге олар өздерінің септігін тигізеді. Себебі олардың тиісті инфраструктуралары бар. Біз сол жұмыстарды дұрыс үйлестіре білсек, жақын арада тауар айналымын жоғарылатып, тауар айналымынан түсетін кедендік баж салықтары немесе басқа да түсімдерді бюджетке көбейте аламыз. Біз қазіргі жаңа Қазақстанда жаңа форматтағы ережелерді белгілеу. Қазір бәрі ашық болады, қоғамның тарапынан, мемлекет тарапынан бақылауға алынады. Қаржы министр құрғақ порттың мүмкіндіктерін көріп, жоба жоспарларымен танысты. Сонымен қатар облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысын және Достық Алтынкөл станцияларының жетекшілерін қызметінен босатты. Айта кетейік, президент тапсырмасынан кейін шекаралық бекеттерде кешенді тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Бүгін Алматыда метрополитен маңынан оқ дәрі табылды. Оны инспектор кинолог қызметтік итімен Абай бекетінің аумағын тексеріп жүргенде тапқан. Ол жерден Калашников автоматының 30 дана оғы мен 2 жарық шулы граната шықты. Оқ дәріні Медеу аудандық полиция басқармасының жедел тергеу тобы тәркіледі. Абай бекеті қаңтар оқиғасы болған республика алаңына жақын орналасқан.
Шығыстағы Риддер қаласында кейбір көп қабатты үйлер құлайын деп тұр. Бұл баспаналардың салынғанына кем дегенде 60-70 жыл болған. Қазір ол үйлерді қарт адамдар мен тұрмысы төмен отбасылар паналап отыр. Олардың тұрғын үй бағдарламасына қатысып, үй жайын жақсартуға шамасы келмейді. Қала әкімдігі бұл проблеманы білет, бірақ ескі үйдің жұртын баспанымен қамтуға мүмкіндік жоқ деп отыр. Бұл үйлер Риддер қаласы ең алғашы қалыптасқан кезде кеншілерге уақытша тұрақ ретінде салынған. Бірақ кейіннен тұрақты баспанаға айналды. Көбісі ағаштан тұрғызылғандықтан қазір қабырғасы қақырап, іргесі сөлініп жатыр. Бір қатары осыдан 40-50 жыл бұрын апатты деп танылса да, тұрғындар әлі тұрып жатыр. Ескі үйлердің көбі қаланың қақ ортасында тұр. Қазір көп қабатты төрт үйде ешкім тұрмайды. Есік терезесі жұлынған баспаналарда еде киеде жоқ. Тұрғындардың айтуынша қала бойынша алқам салқам шыққан 70-тен астам үй бар. Отопление здесь плохое. Жылы өте нашар, жазда ыстық су мүлдем болмайды. Ал қыста әр үйге бөлек жылыту қондырғы арқылы беріледі. Тұрғындар жөндеу жұмысына жыл сайын аз дегенде 200-300 мың теңге жұмсайды. Негізінен зейнеткерлер тұрады. Әр үйдің тұрғындары жыл сайын қаржы жинап өздері жамап жасқаумен келеді. Бірнеше жыл бұрын ескі үйдегі тұрғындарды көшіру туралы айтылған, бірақ соңы сиыр құйымшақтанып кетті дейді. Әкімдік әзірге ештеңе айтпайды. Ескі үйдің тұрғындарымен ешкім сөйлескісі де келмейді. Бұл үйлердің көбі апатты деп танылған. Тек өзіміз күтіп жыл сайын жөндегендіктен шыдап тұр. Ескі, өте ескі. Ескі қала ғой. Сонда 30-шы жылғы салынған үйлер. Ескі қаладағы ескі үйлердің үрей тудырып тұрғанын қаладағы атқамінелер де жақсы біледі. Бірақ жаңадан салынып жатқан баспаналардан бәріне бірдей пәтер жетпейтінін де кесіп айтты. 1542 адам кезекте тұр, соның ішінде 14 адам сол апаттық тұрғын үйінің тұрғындары. Кезек келгеннен кейін үй мәселелері шешіледі. Қалада соңғы 5 жылда көп қабатты 2 үй ғана салынған. Бұл екі баспанадан пәтерлер әуелі бұрыннан үй кезегінде тұрғандарға, одан соң арнайы мемлекеттік бағдарлама бойынша жолдамамен көшіп келгендерге берілген. Ал құрылысы құлағал тұрған үйдің тұрғындарына күтуден басқа амал жоқ. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Қарағанды облысының Ақтас кентінде 100-ден астам жанұя жаурап отыр. Қақаған қыста пәтердегі температура 15-16 градустан аспайды. Бір қызығы, бұл баспана былтыр ғана күрделі жөнделіпті, бірақ суық үйдің қабырғалары сыз тартып көгеріп кеткен. Салдарынан тұрғындар арасында ауру сырқау да көбейген. Бір сүйін қаққан жұрттың жан айқайын аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтқан еді. Мұның төсектердің артын бәрі осылай көгереді, мына қабырғамыз суық бізде. Жансая Қамбарова өткен жылдың тамыз айында ұзақ жыл күткен пәтеріне қол жеткізген. Бірақ қыс түскенде қуанышы су сепкендей басылды. Үйдегі температура 15 градустан аспай тұр. Амал жоқ, тәулік бойы жылытқыш қосуға тура келеді. Нәтижесінде ай сайын жылудан бөлек электр қуатына 22 мың теңге төлеп отыр. Терезелер суланады. Содан мен плесень мына жер тесіліп, мынан бір жұп жұмсақ түсіп отыр уже. Содан часта ауырамыз. Полдар өте суық. Пол, наверное, 10 градус сондай шығар. Мәсіке жүреміз үйде. Даже түнде шешініп ұйықтай алмайды. Балалар колготки, носки оның сыртынан. Солай ұйықтаймыз. Еще обогреватель өшпейді вообще. Ақтас кентіндегі бұл көп қабатты үйде қазір 119 жанұя тұрады. Айтуларынша әу баста баспананың желдеткіші дұрыс салынбаған. Оның үстіне жылу мардымсыз. Салдарынан сыз тартқан қабырғалар көгеріп жатыр. Вытяжка бізде істемейді. Тартпайды шкалары. Вообще, только электрический, только. Бұл баспана 1980 жылдар салыныпты. Бірнеше жыл қаңырап бос тұрған нысанды жергілікті құрылыс компаниясының бірі меншігін алып, күрделі жөндеуден өткізіп, былтыр ғана мұқтаж жандарға сатқан. Алданып қалдық. Енді осы тұрған бүкіл халық сіздерден көп болып көмек сұраймыз. Біз жарайды, енді жасымыз үлкен, бізде аяғымыз тоңып, нетіп отырамыз үйде, шыдамсызданып. А енді кішкентай 3-4 баласы бар адамдарға берді акиматтың атынан. Сол кісілердің үйін көрсеңіздер, су прямо сорақтап терезеден жерге дейін ағып жатыр. Кісілердің киімдері көгеріп жатыр, мысалы. Заттары, мебель, жиһаздары көгеріп жатыр. Жаңа жабыстырған абойлары түсіп жатыр. Құрылыс компаниясының басшылары бар кінәні жылу қазандығына артып ақталып отыр. Алайда әкімдік мамандары үйдің сапасы салынғанын анықтап, қысқа мерзімде олқылықтарды қалпына келтіруге міндеттеді. Тексеру барысында үйдің тігістері мен сыртқы қабырға панельдері дұрыс
қымт алмаған анықталды. Сондықтан әзірлеушіге үйді жылу, оқшаулау жұмыстарын жүргізу ұсынылды. Саран Тепло сервис әлеуметтік желісінде нұрлы жол қазандығы жылу тасымалғышын параметрлерін күн сайын жариялау ұсынылды. Бірақ бұл жауапқа қанағаттанбаған тұрғындар Саран қаласының прокуратурасына да шағым жазған. Әзірге жауап жоқ. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Атырау облысындағы Индер ауданының шаруалары мал ұрлығынан көз ашпай келеді. Былтыр қараша 90 айларында ауылдан 10 шақты ірі қара қолды болған. Тебіндегі жылқыдан бөлек сиырдың өзін өрістен атып жығып көлікке басып кете береді. Аудандық полиция бөлімі қырағылықты күшейткенімен бүкіл ауданды қамту мүмкін емес дейді сақшылар. Малшылардың мұңын тілшіміз тыңдап қайтқан еді. Қыс түскелі қырдағы малшылардан мазаға шыққан. Біз аралап көрген 5 қыстақтың малдары ауыл іргесінде жайылып жүр. Тіпті жылқы үйірлерінің өзі көзден таса қылмай бағылады. Соның өзінде қапысын тапқанда шаруаның ағадал малын оққа байлайды екен. Есбол ауылдық округінен 10 шақты бас мал қолды болыпты. Бұл жерде отырғандардың барлығы дерлік бір кездегі қыстақтарын үлеске алып ата кәсіп жақтап келе жатқан ұсақ шаруашылықтар. Олар тіршілігін осы төрт түліктен айырады. Сондықтан шаруа үшін бір бас малдың жоғалуы зор шығын. Бүгінде малшылар даланың бөрісінен емес қаланың ұрысынан ығысатын заманға тап болған. Мына тапатал түсте бір табын сиырды айдап алып келген ауылға. Себебі осы таяуда ғана осы ауылдан үш бас сиырды атып алып кетіпті. Сиырды өрістен келді, екі бас жоқ, бұқамыз жоқ, үлкен бір 6 жасарда бұқамыз жоқ, өгізіміз жоқ, ішінде бір өгізіміз жаралы келді. Жаралы болғанда қасқыр тартты деп ойладық басында. Содан кейін сойып, өзіміз сойып қарағанда ішінен бытыралар шықты. Енді адамның қолынан келген істе ойлаймын өзім. 6 бас жылқы жоғалттым өзім. Былтыр 6 бас жылқы. Енді 2 бие, 4 жабағы жоғалттым. Енді шешесінен бөлінбеу керек ол жабағылар. Мал ұрлығының жиілеуі жергілікті тәртіп сақшыларын жаппай атқа қондырған. Әсіресе қараша 90 айларында оңай олжаға құныққандар алыс қыстақтары торуылдайды екен. Ұсталып жазасын алып жатқандары да бар. Былтыр ауданда мал ұрлығы бойынша 8 қылмыстық іс қозғалып, 3-ші сотқа жолданыпты. Қалғандары тергеліп жатыр дейді тәртіп сақшылары. 2022 жылдың уақытына қаратсақ, ондай мал ұрлығы жөнінде істер тіркелген жоқ. Былтыр бүгінде бізде 5 істің 4-і мына малдардың жайылымда бақташысыз, қараусыз жүрген малдар жоғалуына байланысты көтерілген істер. Малдың ұрлануы, малдың жоғалуы ең басты мәселе осы қараусыз жүрген малдар болып отыр. Бір жағынан уақытылы біздерге оқиға жөнінде хабарлама тастамайды, хабарласпайды. Индер ауданына қарасты жеті ауылдық округте 8 учаскеге инспектор қызмет етеді. Қосымша жедел іздестіру тобы үнемі дайындықта тұр. Олар қыс түскелі қыстақ маңай мен өрістерді аралап рейд жүргізеді. Бірақ жарақ түгіні жау кездеспейтін секілді әзір айырын жетіп тұрған ұрылар көрінбейді. Мал ұрлығының өршуіне себеп Индер ауданы көршілес Батыс Қазақстан облысымен шекаралас. Ауданның ең шеткі қыстағынан жарты шақырым шықсаңыз көрші облыстың аумағына енесіз. Аяқты мал шыртасыздықтан асса ізін суытатын секілді. Айтқандай былтыр көктемде де ұйымдасқан қылмыстық топ осы ауданның 200 жылқысын атып сойып жатқанда ұсталған болатын. Арыстан Беккенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. АҚШ Украина төңірегіндегі жағдайдың шиеленісуіне байланысты Ресейге қатаң санкциялар қолданатынын ескертті. Орыс еліне доллармен операция жасауға тыйым салынуы мүмкін. Алайда Ресей тарапы евро немесе юаньды пайдаланамыз деп отыр. Бұл туралы Ресей қауіпсіздік кеңесінің басшысы Дмитрий Медведев мәлімдеді. Шектеу шаралары Ресей экономикасына қалай әсер етуі мүмкін? Ресейге нақты қандай санкциялар салынатыны әлі белгісіз, бірақ Вашингтон 2014 жылғыдан да қатан шектеулер енгізетінін ескертуде. Тыйымдар қорғаныс және ғарыш саласын тұралатып тастайтын түрі бар. Солтүстік ағыс 2 газ құбыры тоқтатылып, Ресей халықаралық SWIFT қаржылай төлем жүйесінен шеттетілмек. Ал банктерге доллармен операциялар жүргізуіне тыйым салынуы ықтимал. Салдарынан Ресейдің қаржы орындарының халықаралық деңгейде жұмыс істеуі қиындайды. Санкциялардан мемлекетпен қатар ірі ойыншылар мен бірлестіктерде жапа шегет. Қарапайым адамдарда қатты зардап тартқалы тұр. Мысалы тұрғындар банк арқылы қаржы аудара алмайтындықтан шетелден тауар әкеле алмайды. Санкцияларға ресейліктер ғана емес, америкалық және еуропалық компанияларда алаңдаулы. Германия шектеулер Ресейдің энергетика саласына қолданылмауын қалайды. Өйткені тыйымдардан кәрі құрлыққа энергия жеткізу тоқтап қалуы ықтимал.
Сегодня мировая экономика. Қазір әлемдік экономика шыны үй тәріздес. Егер сіз тас лақтырсаңыз, өзіңізге тиюі мүмкін. Себебі ресейлік компаниялардың шикізаттары мен кей тауарларынсыз шетелде көптеген бірлестіктің жұмысын елестету қиын. Халықаралық серіктестер дүниежүзілік сауда ұйымына шағым түсіріп, ресей қарымта шектеулермен бәсекелестікті шектеп отыр деп шағым түсіруі мүмкін. Мұндай жағдайда бізге неге осы ұйымға қарсы тарап санкциялар арқылы бәсекелестікті шектеді деп шағымдан басқа. Геосаяси жағдайдың шиеленісуінен Ресей қор нарығы 15%-ке төмендеп, рубль құнсызданған. Сарапшылар 2 жылдан бері жалғасып келе жатқан пандемия мен 2014 жылғы санкциялардан қатты зардап шеккен Ресей экономикасына жаңа тыйымдар ауыр тиеді деп отыр. Олардың есебінше алдыңғы шектеулерден Ресейдің жалпы ішкі өнімі соңғы 7 жылда 350 миллиард долларға азайып, елден капиталдың қашуына әкелген. 2014 жылы санкциялардың Ресей ішкі жалпы өніміне ықпалы 5-7%-ке жеткен еді, бірақ қазір олардың ықпалы әлсіреген. Соңғы 5 жылда Ресейдің оқшаулануы көбірек байқалады. Яғни егер біз бұған дейін халықаралық экономикамен тығыз интеграцияланған болсақ, қазір сын-қатерлерді болдырмауға күш салынған. Халықаралық экономикадан тәуелсіздік аз болса, санкциялардың да ықпалы әлсіз болады. Ал ақш енді жеке саяси тұлғалар мен кәсіпкерлерге де санкциялар салу жағын қарастырып жатыр. Мерей Мұратханқызы, Дәурен Ахашұлы, Дана Нұржан, Ресей, Хабар 24. Жаһандық жылынудың әсерін сезініп отырған елдің бірі Грекия. Былтыр аптап ыстық жұрттың есін шығарса, енді қарлы боран маза бермей тұр. Осыған байланысты елде климаттық дағдарыс істері жөніндегі министрлікте құрылған. Ал британдық ғалымдар климаттың өзгеруі қысқа олимпиада ойындарына қауіп төндіріп тұрғанын айтады. Климаттың өзгеруі салдарынан 2050 жылға қарай қалалардың көбінде кәдімгі қар жетіспейтін болады. Бұл қысқы олимпиаданы қабылдайтын шаһарларға қиындық тудырады. Қазірдің өзінде Қытай билігі Бейжің ойындарында жасанды қар қолдануға мәжбүр. Зерттеу жүргізген британдық ғалымдар осылай дейді. Мамандарды жасанды қарға суды көп мөлшерде қолдану алаңдатып отыр. Мәселен, Бейжіңдегі сайыстар алаңына 145 миллион литр су кеткен екен. Ал өңірде тіршілік нәрі тапшы. Ғалымдар енді бұл аймақтағы қуаңшылық проблемасы одан бетер ушықтырып жберет дейді. Зерттеуге сайкес 1924 және 2050 жылдар аралығында олимпиада ойындарын өткізу үшін таңдалған 21 орынның тек 10-ында ғана климаттық жағдаймен кәдімгі қар денгейі жарыс ұйымдастыруға жеткілікті көрінеді. Алайда Бейжіңдегі ұйымдастырушылар дода өңірдің экологиясына кері әсер етпейтінін алға тартады. Бейжіңдегі дүбірлі дода Біріккен ұлттар ұйымының тұрақты даму мақсаттарына қол жеткізуді көздейді. Біз жасыл олимпиада ойындары концепциясын қолдаймыз. Суды қолдану жағына келсек, ойындар өтетін Чанцякоуде жасанды қар үшін өңірдегі судың жалпы мөлшерінің 9,8% жұмсалды. Жасанды қар жасау жүйесінде біз суды үнемдейтін ең озық технологияларды қолдандық. Олар қоршаған ортаның өзгеруіне қарай ресурстардың жұмсалуын қадағалап отырады. Британдық ғалымдарды спортшылардың қауіпсіздігі де алаңдатып отыр. Себебі жасанды қардан салынған таушаңғы жолы табиғи қардан қатты болады. Бұл атлеттердің ауыр жарақат алу қаупін арттырады. Ал грек ғалымдары Лада елінде климаттың өзгеруі қазірдің өзінде байқалып отырғанын айтады. Өйткені бұрындары мұнда қарлы боран 40-50 жыл сайын қайталанса, қазір бұл құбылыс жиілеп кеткен. Осы аптада Грекия халқын табиғаттың тосын мінезі әбігерге салды. Қарлы боран соғып жолдар жабылды. Әуе және темір жол қатынасы тежелді. Аттика өңіріндегі мектептердің көбі әлі жабық тұр. Былтыр жазда Лада елінің халқын рекордтық аптап ыстық пен орман өрті әбігерге салған еді. Осыдан кейін жаңадан климаттық дағдарыс істер жөніндегі министрлік құрылды. Ал бұл жолға ауа райының қолайсыздығы үшін премьер-министр халықтан кешірім сұрады. Атики Одос тасжолында қар құрсауында қалып қойған азаматтардан кешірім сұраймын. Бұған басқарушы компания өкілдері жауап береді. Бұл қарлы боранның салдары метеорологтардың болжағанынан да қатты болды. Міне осындай жағдайларды болдырмау үшін біз климаттық дағдарыс істер жөніндегі министрлікті құрған едік.
Ал Австралия билігі климаттың өзгеруінен зардап шегіп отырған үлкен тосқауыл рифін құтқару үшін қосымша 1 миллиард доллар бөлетін болды. Бұған дейін осы мақсатқа екесе көп сома жұмсалған. Жаһандық жылыну кесірінен маржанды рифтердің көбі түссізденіп барады. Кейінгі 30 жылда үлкен тосқауыл рифінің көлемі 2 есе азайған. Билік қаржыландыруды арттыру арқылы қоршаған ортаны қорғап қана қоймай, туризм саласында қолдауға ниетті. Өйткені рифті көру үшін жыл сайын мұнда көп саяхат шағылады. Салада 64 мың адам еңбек етеді. Біз бөліп жатқан ақшаға жаңа технология енгізіледі. Су сапасын жақсарту әдістері қолданылады. Балық аулауды азайту қарастырылған. Климаттың өзгеруіне келетін болсақ, біздің мемлекет 2050 жылға дейін көмір қышқыл газының мөлшерін 20%-ке қысқартады. Танымал әнші Рианада сөзден іске көшіп, климаттың өзгеруімен күреске 15 миллион доллар бөлді. 2020 жылы ол Лос-Анджелес мэрінің қорына тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына 2 миллион доллар аударған болатын. 2 жыл бұрын коронавируспен күреске 5 миллион доллар бөлген еді. Елде су ресурсары тапшы. Бұл туралы бүгін экология, геология және табиғи ресурсар министрінің орынбасары Серік Қожаниязов мәлімдеді. Оның айтуынша қалыптасқан жағдайға климаттың өзгеруімен су шаруашылығындағы мәселелер кері әсерін тегізіп отыр. Мәселен, қазір көрші мемлекеттер аумағынан келетін су көлемі күрт азайған, шаруашылықтардың басым бөлігінде инфрақұрылым тозған. Салдарынан фермерлер жыл сайын суармалы судың 40%-ын жоғалтады. Әсіресе Арал, Сырдария бассейндегі ахуал күрделі. Бедіміз өкілдері арнайы су кеңесін құруды көздеп отыр. Су ресурстары комитеті мен оның бассейндік инспекцияларын күшейту де жоспарда бар. Арал, Сырдария, Шуталас және Балқаш Алакөл бассейндегі республиканың 80% суармалы жерлерін шоғырланған. Оларды суару үшін жалпы суармалы судың 97% жұмсалады. Су тасқыны қауіпі бар бассейндерге Есіл, Нұра, Сарысу, Ертіс және Тобыл, Торғай бассейндері жатады. Өскеменде қоқыс өртеу зауыты салынбайтын болды. Тұрғындардың жаппай қарсылығына байланысты қала әкімдігі кәсіпорын құрылысынан бас тартты. Жарты жылдан астам уақыт қоғам талқысына түскен мәселеге нүкте қойылғандай. Дегенмен облыстың экологиялық департаментіне аталған кешеннің салынбайтыны туралы әлі нақты шешім келмепті. Жылына 60 мың тонна қуаттылықпен жұмыс істейтін қоқыс өртеу зауытының құрылысы Өскеменнің шетіндегі Лесхоз кентінде биыл басталып, 2 жылдан кейін аяқталу керек еді. Бұл ақпарат шыққалы қалалықтардан маза қашты, өйткені онсыз да экологиясы сын көтермейтін шаһар үшін бұл нағыз қиянат деп санайды жұрт. Сондықтан мұндай санаттағы кәсіпорынның бой көтеруіне жол бермеу үшін жан таласты. Әлеуметтік желі парақшалары қарсы пікірге толып, шағым көбейді. Ақыры қала әкімдігі бұл жобадан бас тартуға мәжбүр болды. Өскемен қаласының бас жаңағы генеральный план города дейді ғой, қаланың бас жоспарына бекітілді жаңа. Оның соған негізделсек, ондай жаңағы кәсіпорындар қаланың ішінде салынбайды. Және оған салынуға әкімдік тарапынан ешқандай жер де бөлінбейді. Осыған дейін бөлінген жаңағы өртеу зауытына. Бірақ біз қала тұрғындарының жаңағы пікірлерін ескеріп, сонымен қатар олардың жаңағы экологиялық экспертизаның дұрыс өтпегенін ескеріп, сонда шешім қабылдадық. Қала әкімінің қаулысы шықты жерді қайтару бойынша. Дегенмен облыстық экологиялық департаментке бұл атышулы жобаның мүлдем тоқтатылғаны немесе жалғасатын туралы әлі нақты шешім келмепті. Ұсыныс беруші тарап құрылысты жалғастырған жағдайдың өзінде экологиялық кодекс талаптарын орындап, алдымен сол зауыттың табиғатқа әсері жайлы толық мағлұмат жариялауы қажет. Бізге шешім келген жоқ. Бірақ мына негізінде әлеуметтік желілерде әкімшіктің айтқандай салынатын болған жағдайда қаланың сыртынан салынатын болатын деп есеп қарап отыр. Экологиялық кодексіне байланысты оның әсерін әзірлеу жұмыстары 3 жылдың ішінде атқару керек. Қазіргі күнде бізге одан ақпарат түскен жоқ енді. Келешекте сол іс-шараны атқара ма, соның өзінің жаңағы жобалық қойылған шешімдері атқарыла ма деген сұраққа бізге әлі оның жауабы келген жоқ. Эколог әрі зерттеуші Дәулет Асанов Өскеменде дәл осындай зауыт салуға орай ұсыныстың қарастырылғанына таңғалады. Өйткені бүкіл өркениетті елдер жан жағын аждаһадай жалмайтын мұндай кәсіпорыннан бас тартып жатыр. Ал бізде бәрі керісінше, дейді ол. Егер бұл жоба тіпті қала сыртынан салынғанның өзінде бір зияннан құтылып екіншісіне тап
бақ болатынымыз анық деп шырылдайды табиғат жанашыра. Сұрыпта өңдеу зауыттары керек, ал енді өртеу зауыты деген бұл нонсенс. Өйткені Европа одағы бұның бәрін баяғыдан өтіп біткен нәрсе, олар қазір ондан бас тартып жатыр. Мысал үшін зерттеу бар. Примерно осындай қалдық өртейтін зауыт 14 жыл жұмыс жасағаннан кейін маңайында тұратын адамдардың онкологиясы резко көтеріліп кетеді. Соны неге қарастырмасқа? Ол завод қойып тастаса, соны ешкім ешқайда алмайды да тоқтатпайды. Әзірге сол Лесхоз кенті маңынан қоқыс сұрыптау зауыты салынып жатыр. Бұның қала полигоны мәселесін қалай шешерін уақыт көрсетеді. Айтпақшы, шаһардағы қоқыс алаңының қолданып келе жатқанына 64 жыл болған. Арнасынан асып жатыр. Жаз бойы өртеніп, бықсып жатады. Өткен жылы 23 рет өрт оқиғасы тіркелді. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясының төрағасы болды. Президент саясы ұйымның қызметіне көңілі толмайтынын айтты. Сондықтан партияның қызметі өзгереді. Жаңа төраға бірқатар міндетті атады. Партияға халық сеніміне ие көшбасшылар тартылады. Сайлау алды бағдарламада қамтылған міндеттердің орындалуы қайта қаралады. Қорған Қонысбайұлы баяндайды. Нұр Отан партиясының кезектен тыс 21-ші съезі. Жиынға елдің барлық өңірінен 400-ге тарта делегат қатысты. Съез басталысымен ақ елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты Нұр Отан партиясының төрағасы етіп сайлауды ұсынды. Ұсыныс бір ауыздан қолдау тапты. Мен былтыр саяси кеңестің кеңейтілген отырысында Нұр Отан партиясының төрағасы лауазымын президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа тапсыруды ұсындым. Бүгінгі съезде бұл бастамамды қолдайсыздар деген сенімдемін. Нұр Отан еліміздегі ең ірі саяси күш. Нұр Отан партиясына төрағалық ету аса жауапты жұмыс. Осы міндетті атқаруды маған ұсынып, қолдау көрсеткендеріңіз үшін шынайы ризашылымды білдіремін. Сайланған соң президент партия алдындағы міндеттерді атады. Нұр Отанның жұмысын өзгерту керек деді. Ұйымға халық сеніміне ие көшбасшылар тартылады. Ал мұндай іскер адамдар Нұр Отанда аз. Бұл кешегі сын сағатта да аңғарылды. В критический момент весь огромный кадровый и человеческий потенциал партии. Қиын сәтте партияның барлық ауқымды кадрлық және адами әлеуеті, оның барлық инфрақұрылымы толық жұмылдырылмады. Нұр Отан оқиғалардың бел ортасында және процестердің алдыңғы шебінде болуға тиіс. Енді сырттай бақылап жүруге болмайды. Партия мемлекеттік органдардың жұмысын көшіруді доғару керек. Мемлекеттік аппараттың қызметі бір бөлек, Нұр Отандық бір басқа. Саяси ұйым, идеология және кадрлық мәселемен айналысуға тиіс. Өткен сайлауда халықтың басым дауысына ие болған Нұр Отан бұл сенімді пайдалана алмады. Көз бояушылық жасады. Тапсырма, жоспар, міндеттер негізінде қағаз жүзінде ғана орындалған. По итогам 2021 года правительство. Партияның сайлауалды бағдарламасы 74%-ке орындалды. Үкімет былтыр жыл қорытынысын жасағанда осылай есеп берді. Алайда көздеген меженің орындалғанына, айтылған санның дұрыстығына кім кепіл? Орындай алмайтын уәдені халыққа үйіп төгудің қажеті жоқ. Арық сөйлеп, семіз шығу керек. Осы ретте президент партияға үкіметпен және әкімдіктермен бірлесіп, сайлауалды бағдарламада қамтылған міндеттердің орындалуын қайта қарап шығуды тапсырды. Партия следует повысить свою организационную эффективность. Партия құрылымын қайта қарап және оңтайландыру арқылы өзінің ұйымдастырушылық тиімділігін арттыру керек. Партия аппаратының сервистік модельге қарай құруға басымдық беру қажет. Ұйымдастырушылық құрылымды да қайта қарайтын уақыт келді. Атап айтқанда, партия төрағасының бірінші орынбасарының орнына атқарушы хатшы, сонымен қатар тиісті бағыттар бойынша өзге де хатшылар позициясын қарастыру керек. Реформаларды сапалы заңмен қамтамасыз ету үшін мәжілістегі партиялық фракцияға сілкініс керек деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Фракция мүшелері формализм, популизмнен аулақ болуға тиіс. Принципиально важно выстраивать прямой диалог с избирателями. Сайлаушылармен тікелей диалог құру, тұрақты түрде азаматтармен кездесу аса маңызды. Осы орайда шалғайдағы ауылдарға бару керек. Парламентте депутаттар жолдайтын сауалдардың мазмұны нақты мәселені қамтып, тұрғындардың проблемасын шешетінде болуы қажет.
депутаттардың халық алдында тиісті дәрежеде абыройы жоқ. Қаңтардағы қасіретте біз бұған айқын көз жеткіздік, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Депутаттарды өткір сынаған президент мәслихаттардағы Нұр Отан партиясының депутаттарын ашық рейтингпен бағалау керек екенін айтты. Сосын Нұр Отанның қоғамдық қабылдау қызметіне көңілі толмайтынын жеткізді. Партия по всей стране имеет 238 общественных приемных. Партияның бүкіл ел бойынша 238 қоғамдық қабылда бөлмесі бар. Бірақ олардың жұмысы көріне бермейді. Сонымен бірге азаматтардың барлық өтішін бақылауға алып, қатаң қадағалап отыру маңызды. Лауазымды адамдар тарапынан әділетсіздік немесе жұмысына атүсті қарауы байқалса, оларды партиялық жауапкершілікке тарту керек. Болары болып, бояу сіңгесін әрекет етпей, алдын ала жұмыс істеу қажет. Қаңтардың қасіретіне де жемқорлықтың қатысы бар. Президент осылай деді. Сондықтан партия мүшелері осы қылмыспен күресуде белсенді болуға тиіс. Қасым Жомарт Тоқаевтан бүгін тек Нұр Отандықтар ғана емес, Жас Отандықтар да сөз естіді. Жас Отан обладает большими возможностями. Жас Отан нақты жұмыс істеу үшін зор әлеуетке ие. Партияның жастар қанатында бүкіл еліміз бойынша 100 мыңнан астам мүше бар. Бірақ осынау айтарлықтай ресурс лайықты қолданылмай отыр. Жас Отан қатарына пайдалы қоғамдық қызметпен айналысуға дайын. Жастар арасында сенімге ие көшбасшыларды тартуға жет. Мемлекет жастарды жұмыспен қамту, білім беру және оқыту саласында бірқатар маңызды жобаны жүзеге асыруда. Алайда әлеуметтік сауалнама нәтижесі жастардың ол бағдарламалар жайында хабарсыз екенін көрсетті. Алдағы уақытта аты дардай кәсіпкерлер барынша игі істерге тартылады. Президент ірі бизнестің қайырымдылық процесін реттеу үшін арнайы жарлық шығаруды жоспарлап отырғанын айтты. Алқалы жиын кезінде мемлекет басшысы елбасына қатысты да пікір білдірді, еңбегін атады. Тұңғыш президенттің тарихи рөлін ұмытпаған жөн, қателеспейтін адам жоқ, деді. Қазір ел ішінде түрлі жағымсыз әңгімелер тарап жатқанын білемін. Осыған байланысты мемлекет басшысы ретінде тағы да қайталап айтамын. Тұңғыш президентіміз елімізді іргесі берік мемлекетке айналдыру үшін зор еңбек сіңірді. Ол тәуелсіз Қазақстанның негізін қалаған тұлға ретінде отанымыздың және әлем тарихында қалатыны сөзсіз. Елбасының 30 жылда ел мүддесі үшін атқарған жұмысын жоққа шығаруға болмайды. Бұл тарихқа қиянат жасау деген сөз. Біз бұған дейінгі жетістіктерімізден айырылып қалмауымыз керек. Мемлекетімізді нығайтып, кез келген сынаққа дайын болуымыз қажет. Табысқа жету үшін ең алдымен ауыз біршілік керек екенін есте ұстайық. Өткен заманды жоққа шығаратын, өз басшыларына шабуыл жасайтын халықтың болашағы екі талай, әрі бұлыңғыр. Недостатки были присущи американским президентам и китайским руководителям, и даже сингапурскому лидеру Ли Куан Ю, о котором сейчас все так хвалебно отзываются. Народы и правящие круги и Сингапура, и Соединенных Штатов Америки, и Китая сумели отделить зерна от плевел, поставили достоинство своих руководителей выше недостатков. Ведь давно известно, не ошибается тот, кто не работает. Елді үлкен өзгерістер күтіп тұр. Барлық сала қайта жаңғыртылады. Бұл мемлекеттік аппаратты ғана жаңғырту деген сөз емес, деді мемлекет басшысы һәм Нұр Отанның төрағасы. Айтпақшы, Қасым Жомарт Тоқаев партияның басшылығында ұзақ отырмауы да кәдік. Себебі біраз уақыттан кейін, мүмкін осы жылдың соңына қарай, менің Нұр Отанға одан әрі төрағалық етуімнің орындылығы туралы мәселеге қайта оралуымыз мүмкін, деді президент. Қорған Қонысбайұлы, Аят Дүйсенбаев, Искандер Сергалиев, Жасын Біркенов, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Бүгінгі съезде Қасым Жомарт Тоқаев Нұр Отан партиясының құрылымын өзгертетінін мәлімдеді. Соның бірі партия төрағасының бірінші орынбасары лауазымын алып тастап, орнына атқарушы хатшы тағайындау. Сарапшылары бұл орталықтандырылған билікті әртараптандыруға ықпал ететінін айтады. Бұның басты меңзегені, мен ойымша,
бүгінгі таңдағы Қазақстандағы плюрализм, оның ішінде көппартиялық жүйені дамыту үшін. Өйткені, егер алдағы күндері, мысалы, Нұр Отан партиясының төрағасы президент болмайтын болса, оның басқа партиялармен мүмкіндіктері кеңесе түседі. Өйткені, президент бар партия бұл билеуші партия деген ұғым пайда болды. Ендігі таңда билеуші партиямыз бұл жалпы Қазақстандағы партияның бірі болады. Басқа партияларда осы мүмкіндікті пайдаланып, өздерінің электоратын жинауға қандай да бір басымдықтың пайда болуы мүмкін. Осы съезде талқыланған барлық ауқымды мәселе жайын бүгін біздің арнамызда 21:30-да арнайы шығарылымнан көре аласыздар. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арна қосулы болсын.